Оңтүстіктен солтүстікке Павлодар облысына мұғалімдер, медицина және техника мамандары қажет. Халықта еңбекпен қамту мақсатында күнгейге керекуден арнайы топ келді. Еңбек бағдарламасы аясында түсіндіру жұмыстарын жүргізген олар әр ауданның тұрғындарымен кездесуде. Сөздерінше 5 жыл бұрын басталған көші-қон бағдарламасына биыл бір қатар өзгерістер енгізілген. 17 жылдан бастап, биылғы жылдың сәуіріне дейін 35 есептік айлық көрсеткіш мөлшерінде қолдау көрсетілсе, көшіп келуге алса 1 сәуірден бастап, әр адамның басына жаңаға бізде 70 есептік айлық көрсеткіш мөлшерінде қолдау көрсетіледі. Ол дегеніңіз 204190 теңге, яғни бір үйде 5 адам болатын болса, ол кісілер миллионнан астам жаңағы өздерінің қаражаттарын алады көшіп келуге. Солтүстіктен келген топ сөзінше қоныс аударған отбасы бір жыл бойы баспанамен тегін қамтылады. Қала берді оларға берілетін қолдау құны да көтерілген. Айта кетейік, қоныс аударуға ниетті отбасының бір мүшесі мамандық иесі болуы міндетті. Ақпараттық топ әсіресе қазақ тілі мен әдебиеті, физика, химия және дене шынықтыру мұғалімдерінің ауадай қажет екенін айтады. 5 сәуірде солтүстіктен келген делегация Жетісай және Мақтарал аудандарында болса, 7 сәуірде келес Сарағаш тұрғындарымен кездесу өткізілді. Делегация өкілдері 9 сәуірде Сайрам мен Ордабасы аудандарында, 12 сәуір Арыс қаласында, ал 14 сәуірде Түлкібас ауданын барады деп жоспарланған. Жалпы осы уақытқа дейін керекуге 7000 азамат қоныс аударған. Жауаптылар сөзінше оның 3500-і еңбекке жарамды. Өткен жылы Павлодар облысына 300 түркістандық көшкен екен. Ал соңғы 5 жыл ішінде Түркістан облысының 1700 отбасы Қазақстанның солтүстігі мен шығысына қоныс аударған.